Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Ұлттық арна журналистері 23 мамыр сәрсенбінің ақпаратын ұсынады. Студияда Данияр Меңілбеков. Алдымен қысқаша шолу. Бес қаруы сай ел. Бүгін Астанада Кадекс қару-жарақ және әскери техника көрмесі басталды. Желге ұшқан 4 миллиард тенге. Өскеменде қыруар қаржы бөлінген құрылыс кешені жарамсыз күйде тұр. Кім кінәлі? Дауылдың салдары, зақымданған автокөліктердің шығынын кім өтейді? Көршілдегі қазақтар, өзбек жерінде 1 миллионнан астам қандасымыз берекелі өмір сүріп отыр. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Бүгін Астанада Кадекс 2018 қару-жарақ және әскери техникалық мүлік көрмесінің жұмысы басталды. Шараға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қатысып, көрменің жыл сайын әлеуеті артып, әлемдік деңгейге шығып келе жатқан атап өтті. Халықаралық көрме осымен 5-ші рет өтіп отыр. Жұмысы 26 мамырға дейін созылатын көрмеге Ресей, Беларусь, Қырғызстан, Армения, Түркия, Иордания, Әзербайжан, Израиль, Италия сынды 40-тан астам елдердің өкілдері қатысуда. Халықаралық Кадекс 2018 қару-жарақ әскери мүлік көрмесінің ашылуы құтты болсын. 5-ші рет өткізіліп отырған айтулы іс-шара биылғы жылы Астананың 20 жылдығымен тура келіп отыр. Қазақстандағы ғарыш күндері атты халықаралық форумның ұйымдастырылуы биылғы көрменің басты ерекшелігі болып табылады. Мұнда әлемдік ғарыш саласының жетістіктеріне арналған арнайы павильон ашылды. Бүгінде Кадекс қару-жарақ және ақпараттық қауіпсіздік саласындағы әлемдік маңызы бар шараға айналды. Әлемнің 28 елінен келген 318 кәсіпорын өз өнімдерінен осы көрмеде ұсынып отыр. Көрме қонақтары қорғаныс өнеркәсіп кешенінің және ғарыш саласының соңғы жетістіктерімен танысатын болады. Бұл ретте электрондық жүйені байланыс, қару-жарақты басқару жүйесін дамыту ісіне баса мән берілген. Ақпараттық қауіпсіздік саласын жетілдірудің тың жолдарын зерттеу мәселесінде де назар аударылды. Көрме Қазақстанның қорғаныс өнеркәсібінің әлеуетін арттырып, оны жаңа деңгейге көтеруге септігін тигізеді деп сенеміз. Көрменің салтанатты ашылу рәсімінен кейін елбасы бірнеше павильонды аралап көрді. Биылғы көрменің аясы кеңейген 10 павильон жұмыс істейді. Олардың ішінде Түркия, Қытай және Ресейдің 3 жеке павильоны бар. Ал Қазақстан жағынан Қазақстан инжиниринг, Қазақстан парамаунт инжиниринг және Қазтехнология кәсіпорындарының павильондары бар. Кадекс көрмесінде өндірушілер мен тұтынушылар арасында өзара оңтайлы байланыс орнатуға, келісім жасауға қолайлы жағдай жасалған. Оған қоса технологиялық тұрғыдан жаңғырту мәселелері жөнінде тәжірибе алмасу үшін тиімді алаңға айналып отыр. Қару жасайтын озық технологиясы бар елдердің жаңа техникалары бәсекеге түсетін алаң. Мемлекет басшысы өз сөзінде көрме жұмысының ширай түсуі елдер арасында қорғаныс саласындағы байланысты жаңа деңгейге көтеретін атап өтті. Кадекс 2018 форум аясында ғарыш саласының дамуы тақырыбы бүгінгі басты тақырыпта талқыланады. Бағдарлама қонағы Қазақстан Республикасы қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрінің кеңесшісі Мейірбек Молдабеков. Сұхбаттасатын Саламат Омаш. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ресей Федерациясының қорғаныс министрі Сергей Шойгумен кездесті. Кездесу барысында тараптар қорғаныс саласындағы ынтымақтастықтың және ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы аясындағы өзара іс-қимылдың өзекті мәселелерін талқылады. Нұрсұлтан Назарбаев пен Сергей Шойгу Кадекс 2018 халықаралық көрмесінің маңыздылығына тоқталып, екі елдің қорғаныс өнеркәсібі саласындағы мемлекетаралық байланыстарын нығайту үшін бұл шараның тиімділігін атап өтті. Қазақстан президенті ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымына мүше мемлекеттердің қауіпсіздік кеңестерінің хатшыларымен және қорғаныс ведомстволарының басшыларымен кездесті. Әскери саладағы көп жақты ынтымақтастықты дамыту, халықаралық терроризмге, заңсыз есірткі айналымына және заңсыз көші-қонға қарсы күрес, сондай-ақ үйлесімді ақпараттық саясатқа қатысты ұстанымдарды әзірлеу мәселелерін қарастыру көзделіп отыр, деді Нұрсұлтан Назарбаев кездесуде. Бұдан басқа әлемде және өңірде күрделі әскери
саяси ахвалдың сақталып отырғанын айтты. Сондай халықаралық террористік ұйымдардың белсенді әрекет етіп, ақпараттық кеңістікке төнетін қауіп-қатердің артып келе жатқанына тоқталды. Нұрсұлтан Назарбаев әскери техникалық ынтымақтастық саласындағы практикалық шараларға ерекше көңіл бөлуге шақырды. Ол үшін Кадекс 2018 көрмесінің мүмкіндіктерін пайдалану қажеттігін айтты. Нужны конкретные программы, планы, материально-техническое обеспечение КСОР. Біздің жедел әрекет етуші ұжымдық күштеріміз әрдайым өздеріне жүктелген міндеттерді орындауға дайын. Қазір ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымының біріккен штабының саны едәуір өсті. Сондықтан оның жұмысы сапалық тұрғыдан жақсарады деп үміттенуге құқығымыз бар. Қазақстан халықаралық терроризмді жалпы әлемдегі және ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымының жауапкершілігі аясындағы ең өткір проблема деп санайды. Сонымен қатар ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымының халықаралық қоғамдастықпен байланысын кеңейтіп, шынайы қатерлерге қарсы тиімді шаралар ұйымдастыру, ақпараттық және кибер қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелерін жетілдіруіміз қажет. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде венчурлік инвестициялардың болмауы инновациялық қызметті тежеп отыр. Егер заң жобасы жетілдірілсе, тың жобаларға қаражат тартуға кеңінен жол ашылады. Әрі заманауи технологияның тілін білетін мамандарға сұраныс арта түспек. Бүгін парламент мәжілісінің жалпы отырысында инвестициялар және даму министрі осылай деді. Жеңіс Қасымбек халықаралық тәжірибеде мұндай қорлар бизнесті дамытуға септігін тигізіп отырғанын айтты. Ал елімізде венчурлік қорлардың нақты механизмі белгіленбеген. Бұл мәселені шешу үшін министрлік қор қызметімен оларды басқару тетіктерін заң жүзінде бекітпек. Жаңашылдықтарға толы құжат бүгін мәжіліс депутаттарының қолдауына ие болып, бірінші оқылымда мақұлданды. Бүгінгі заң жобасының негізгі мақсаты алғашқы екі мәселені шешу болып табылады. Бірінші мәселе қазақстандық құқыққа опцион немесе акционерлік мәмілелер секілді жаңа келісім шартты құрылымдар мен құралдарды енгізу арқылы венчурлік қаржыландыруды дамыту үшін құқықтық базаны құру. Ал екіншісі қазақстандық венчурлік қорларды ортақ қаржыландыру шаралары бойынша индустриялық инновациялық қызметтің мемлекеттік қолдау жүйесін толықтыру. Қарауға ұсынылып отырған заң жобасы венчурлік қаржыландыруды дамыту үшін қолайлы жағдай жасайтын, жалпы мемлекеттік мақсаттарға қол жеткізу үшін тағы бір өте маңызды қадам. Сондай-ақ отырыста әлеуметтік қамсыздандыру мәселелері жөнінде заң жобасы қаралды. Бұл ретте мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин құжат елбасының екінші әлеуметтік бастамасы бойынша жалақысы төмен азаматтарға 10 есе салықтық жеңілдіктер жасауға ықпал ететін атап өтті. Тиісті өзгерістер келесі жылдан бастап қолданысқа енеді. Мұндай жеңілдікке табысы 25 айлық есептік көрсеткіштен төмен ел тұрғындары ие болады. Жұмыс таппай жүрген азаматтар IT орталықтарды тегін бітіріп жұмысқа орналаса алады. Нұр Отан партиясы әлеуметтің әлеуетін арттыратын 20-дан астам жобаны жүзеге асырып жатыр. Бүгін партия төрағасының бірінші орынбасары әлеуметтік нысандарға арнайы барды. Сондай-ақ мектеп асханаларының жағдайын бақылады. Белгілі стандарт болғанымен тамақтың бағасы да, сапасы да балалар мен ата-аналардың көңілінен шықпайды. Енді бұл жұмыстарды ретке келтіретін кез келді, деді Мәулен Ашымбаев. Азамат Дүзебаевтың жасы 12-де. Оқушы өз қолымен робот құрастырады. Құрастыру өте жеңіл. Ең бастысы деталь компьютер программа. Маған ең бірінші роботымды 5 жасында сыйлап берген. Сол робот арқылы мен осы сабақты жақсы көрдім. Робот техникаларының негіздерін үйретудің маңызы зор. Жаңа жоба арқылы бұйырса 150 мың бала бағдарламалау мен робот техникасының қыр-сырын үйренеді. Ал біздің жастар білімге құштар, олар роботтың түр-түрін құрастырғысы келеді. Ғарышқа ұшатын, адамдарға көмектесетін. Мысалы адамда бір мүше жоқ денесінде, соның одан орнына басқа мүшені қоюға болады. Робот. Робот дворецкийді жасағым келеді. Табиғи құбылыстарда адамға көмектесетін робот жасағым келеді. Билл Гейтс, Стив Возняк, Евгений Касперскийларында біздің ортамыздан шығатынына күмән жоқ. Тек қана оған қолдау қажет. Бұл орайда жетекші партия игі жобаны қолға алды. Бұл роботты елордалық 5-ші сынып оқушысы небәрі 1,5 сағаттың ішінде жасап шығарған екен. Қазір іске қосып көрейік.
Бұл робот кедергіні 8 сантиметрде көрсе, бірден тоқтап қалады. Яғни бұл баланың бойында инженерлік қабілеттерді дамытады және осы роботтармен олар халықаралық жобаларға да қатыса алады. Жалпы 73-ші мектеп лицейінде жас ғалымдар үшін барлық жағдай жасалған. Физика, химия, биология және STEM зертханаларда жұмыс істейді. Нұр Отан партиясы тегін IT сыныптарда ашуды қолға алды. Яғни алдағы 3 жылда елімізде 1000 IT сынып ашылады. Ауылдық жерлерде де балалар инновацияға бет бұрады. Ең бастысы сыныптардың барлығы тегін болады. Қаржысынды жаңа енді әкімшіліктер, екінші жаңа партия, үшінші жаңа енді бизнес көтеріп жатыр. Сондықтан енді бұл біздің еліміздегі үлкен цифрлы Қазақстан деген бағдарламаның жүзеге асырылуына партияның қосып жатқан үлесі деп қарастыруға болады. Сонымен қатар біз енді 20 IT орталығын ашып жатырмыз. Бұл IT орталықтарда мектепті бітірген, институттарын, университеттерін бітірген азаматтар, егер де сол бағдарламалау бағытында өздері сол енді жұмыс істейміз, осының мамандық дегеніміз дейтін болса, сол IT орталықтарында бір жарты жылдай білім алып, ары қарай жұмыс істеуіне мүмкіндіктер болады. Елбасының тапсырмасын іске асыру аясында осындай үлкен жобаны қолға алып жатырмыз. Мәулен Әшімбаевтың айтуынша, цифрлық Қазақстан бағдарламасын сәтті жүзеге асыру үшін мықты маман қажет. Оны әрине мектептен бастап тәрбиелеу өзекті. Білімді бәсекеге қабілетті жас тәрбиелеу үшін олардың денсаулығы мықты болуы шарт. Бүгінде еліміздегі мектептерде тамақтану мәселесі шешілмей келеді. Партия төрағасының бірінші орынбасары Астанадағы мектептердің біріне барып, асханадағы жағдайды көрді. Тамақтану орнын жалға алып отырған кәсіпкерлерді пейілін пенделікке жеңгізбей, сапалы жұмыс істеуге шақырды. Өйткені мектеп асханаларында қазір ортақ стандарт жоқ. Тендерді жеңіп алған өзі би, өзі қожа. Партиялық жоба аясында Нұр Отан осы олқылықтардың орнын толтырмақ. Кәсіпкерлер палатасы және бизнес қауымдастықпен бірлесіп балалар тағамдарының комбинатын құрады. Сол арқылы тамақтану саласындағы барлық компания нақты талаптар бойынша жұмыс істеп өз өнімдерін осы комбинатқа тапсырады. Ол жерде тамақтардың сапасы арнайы зертханаларда тексеріледі. Әсіресе алдыңғы орын салынған мектептерде кухнялардың өзінің стандарттары да, асханалардың стандарттары да онша сәйкес келе бермейді. Қоғамдық бақылауды күшейту мәселесін қарастырды. Бұл біздің ең бірінші Нұр Отан партиясының мәселесінің бірі болады. Партия қызметін жаңғырту жұмыстары қарқынды. 20-дан астам ірі ілкімді жоба қолға алынды. Барлық түйткілдерді осы жобалар арқылы шешпек. Оған әрине әкімдіктер, қоғам белсенділері, жауапты органдар түгел тартылады. Индира Бегайдар, Бахтияр Омаров, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Алагөл демалыс орнын апаратын жолдың құрылысы биыл басталды. Құрылыс толығымен 3 жылдың ішінде аяқталады. Бүгін инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек халық алдындағы есептік кездесуінде осылай деді. Жалпы жазғы маусымда Алагөл демалыс орнына шамамен 1,5 миллиондай адам барып демалады деп жоспарланып отыр. Министрлік өткен жылды 10 көрсеткіштермен тәмамдады. Нұрлы жол бағдарламасы аясында жалпы көлемі 11,2 миллион шаршы метр болатын тұрғын үй пайдалануға берілді. Бұл 100 мыңнан астам отбасы баспаналы болды деген сөз. Сондай құрылыс және жол құрылысы саласындағы отандық өнімнің үлесі 100%-ға жуықтаған. Алматыдан, Астанадан Алагөлге баратын, арғарай Достыққа, Қытайға баратын пойыздардың саны көбейеді. Бүгін жұмыс істеп жүрген пойыздарға қосымша вагондар тіркелетін болады. Және осы жылдан бастап Талдықорған, Ұшарал, Ұшаралдан Достыққа, Алакөл арқылы Достыққа баратын жолға қаражат бөліне басталды. Ол жақта үлкен құрылыс жұмыстары басталып жатыр. Өскеменде 4 миллиард теңге қаражат бөлінген құрылыс кешені жарамсыз күйде тұр. Машина құрылысы мамандарын даярлауға арналған оқу кешеніне бөлінген қомақты қаржы тиісті мамандардың жауапсыздығынан талан-таражға түсті. Ғимараттың құрылысы бітуге таяп, ішкі бөліктерінің жұмыстары қалған болатын. Алайда 1,5 миллиард теңге мемлекет қаржысы жымқырылғаны анықталып, қылмыстық іс қозғалды. Сөйтіп кешен құрылысы күрт тоқтады. Ал жоспар бойынша 2011 жылы іргесі қаланған нысан 1,5 жылдан соң қолданысқа берілуі тиіс еді. Содан бергі 7 жылдың ішінде ғимарат іске жарамсыз болып қалды. Қазір нысан Өскемен қалалық әкімдігінің қарамағына өткен. Техникалық сараптама жұмыстары жүргізілгеннен кейін ғана бұл мекеменің құрылысы тоқтап тұрған алдағы уақытта қандай болашағы қандай болатын туралы шешім қабылданатын болады. Петропавлда кеше кешкісін дүлей дауыл соғып бірнеше нысанның шатырын шүріп әкетті. Ағаштар құлады, тіпті
қатты желге құрылыс қыраны да шыдас бермеді. Қаладағы төрт ғимараттың шатыры желмен ұшып кеткен. Шаһарда екі автокөлікке ағаш құлап, жарамсыз болып қалды. Ауа райының күрт бұзылатындығы туралы алдын ала хабарлама болмағандықтан жұрт біраз дүрлікті. Қаланың кей аудандарында тұрғындар жарықсыз, сусыз қалды. Абырой болғанда зардап шеккен азаматтар жоқ. Ал материалдық шығын әлі де есептеліп жатыр. Бүгін өңірде дауылды ескерту жарияланды. Ал Астанада болған дүлей дауылдың салдары мен шығыны бүгін белгілі болды. Әкімдіктегілердің қисабына қарасақ, жөндеу жұмыстарына шамамен 235 миллион теңге керек екен. Жалпы кеше 112 шұғыл қызмет желісіне айналдырған 3-4 сағаттың ішінде 875 рет қоңырау шалынып, тұрғындар көмек сұраған. 10 адам 103 қызметіне жүгініп, біреуі ауруханаға жатқызылды. 23 әлеуметтік нысанның шатырлары мен қасбеттері қираған. Жалпы аумағы 6000 шаршы метрді алатын 28 көпқабатты тұрғын үйдің де қасбеттері зақымданыпты. Зардап шеккендердің арасында көлік иелері көп. Төбеден құлаған түрлі құрылыс заттары ауладағы көліктерді қиратып, терезелерін сындырған. Енді олар кімді кінәлап, шығынды қайдан өндіруді білмей отыр. Кей мәліметтерге сүйенсек, қала әкімдігі тұрғындардың шығынын өтеуі тиіс делінген. Бұл қаншалықты рас? Тілшіміз анықтап көрді. Әділдік іздеп әлек, тұрақта тұрған көлігі келсе сынып қирап жатыр екен. Жалғыз оны кемес, екі қатарға тізілген көліктердің дені зақымданыпты. Жаңбыр емес тас жауғандай. Енді әр жерден тесілген бұзылған көліктерді кім жөндеп берері белгісіз. Мы считаем, что это вина застройщика. Біз бұған құрылыс компаниясы кінәлі деп отырмыз. Біреулер әкімдік төлейді деп жүр. Ал сақтандыру компаниялары тек жол көлік оқиғасы кезінде ғана шығынды өтей алады. Енді көлігі қираған 20-ға жуық адам осы мәселенің шешімін таппай отырмыз. Кей көліктердің шығыны 200-300 мың теңгеден асады. Ал зақымданған автомобильдер өте көп. Оларға сақтандыру компаниялары бір тиын да бермейді. Енді тұрғындар сапасыз үйді салдырған әкімдіктен ақша өндіргісі келеді. Егер де жәнегідей зардап шеккен нысан сақтандырылған болса, онда бұл ретте және сақтандыру компаниясының қаражат есебінен өтелетін болады. Егер де қандай да бір қарама-қайшылықтар туындайтын болса, онда сот органдарына жүгіну арқылы шешілетін болады. Демек, әкімдікте көлік иелеріне көмектеспейді, сақтандыруға сілтеді. Ал бұл мәселенің оң шешімі мынадай дейді заңгер. А егер де ол сапасыз жүзеге асырылған жұмыстар болатын болса, міндетті түрде жаңағы меншік иесі кімнің автокөлігіне немесе басқа меншігіне зиян келтірілді, сол азаматтар азаматтық сотқа жүгініп, Қазақстан Республикасының 917-ші бабына сәйкес өзіне келтірілген, яғни зиянды, автокөлігіне келтірген зиянды, оны нарықтық бағасын шығынның шығарып, сотқа жүгініп, жақсы нәтижелеріне жетуіне әбден ықтимал. Яғни тұрғын үйді сапасы салған құрылыс компаниясы зақымданған көліктердің бар шығын өтеуі міндет. Бірақ тұрғындар компаниямен соттасып, ақшаны өндіргенше төбеден әлі талай керамикалық қаптама құлай беретін сияқты. Өйткені Астанада жел жиі гулейді. Азамат Бейбітұлы, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық арнасы. Жахан жаңалықтары. Шри-Ланкада күшті нөсер мен алапат су тасқынан 9 адам қаза тапты. Бұған қоса аралда сел жүрген. Мыңдаған тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Олар 80 уақытша лагерге орналастырылды. Жалпы табиғи апат 38 мың адамға әсер етіп отыр. Бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша мыңға жуық баспана жартылай құлап немесе толықтай қираған. Шри-Ланкаға жыл сайын оңтүстік шығыстан муссон жаңбыры жетіп, мұхитта толқын көтеріледі. Бүгін түрік лирасы тағы да 5%-дан аса құнсызданды. Осылайша ол жыл басынан бері долларға шаққанда 20%-дан аса мәлсіреп отыр. Сарапшылардың пікірінше, Түркия ұлттық валютасының құлдырауына ел президенті Реджеп Тайып Ердоғанның монетарлық саясатқа араласуы себеп болған. Өткен айда Ердоған несиеге сұранысты арттырып, құрылысты жандандыру үшін банк несиелерін арзандату қажет деп мәлімдеген. Және ол маусымның 24-інде өтетін президенттік және парламенттік сайлаудан соң ақша саясатына көбірек бақылау орнататын ескертті. Осындай мәлімдемелерден кейін түрік лирасына деген сенім сетінеп, долларға сұраныс арта түскен. Алматыда 6 құрлық ақылмандарының басын қосқан алқалы жиын басталды. Биыл 15-ші Еуразиялық медиа форумның тақырыбы «Эволюцияның 15 жылы құбылмалы дүние және бізге өзгеріс әкелген әлем» деп аталады. Осы уақыт аралығында дәстүрлі пікір алаңы Азия мен Еуропаның арасына алтын көпір орнатты. Сонымен 60 мемлекеттен келген 600-ге жуық сарапшы қандай ой айтты? Тілші Нұрлан Асқарұлы әңгімелейді.
Медиафорумның салтанатты ашылуында алдымен ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың құттықтау хатын оқып берді. В условиях меняющегося мира. Бүгінгі форум медиа саласындағы білікті майталмандардың өзара диалог жүргізуіне мүмкіндік беретін маңызды шара. Әлем құбылып геосаяси қайшылықтар мен жаңа технологиялық мүмкіндіктер шиеленіскен қазіргі жағдайда бұқаралық ақпарат құралдары қақтығыстар эскалациясының детонаторы. Сондай-ақ халықаралық шиеленістерді тежеу мен алдын алудың жаһандық факторы бола алады. Ал Еуразиялық медиафорумның ұйымдастыру комитетінің төрайымы Дариға Назарбаева бүгінгі цифрлы ұрпақтың келбеті туралы ой қозғап, 15 жыл бұрын талқыланған тақырыпқа да тоқталды. Осы уақыт аралығында жаһан күнде жаңғырып, мың түрленгендігін айтты. Біз ең алғаш 2002 жылы Алматыда бас қосқанда айфонда, фейсбукте, инстаграмда, ватсапта болмады. Бұл жаңа технологиялар біздің өмірімізге айналдырған 1-2 жылда еніп ажырамас бөлікке айналды. Пейджер деген сөз ұмытылды. Кейбір телефондарды тек көне фильмдерден көреміз. Теледидар жәшігі сұйық экранға айналса, смартфон қазір қалтаға сыйып кететін компьютер. Сондықтан ақпарат таратудың жүйелері өзгерді. Сарапшылардың сөзінше ақпарат алудың жүйесі өзгергендіктен күрделі мәселелер туындады. Мысалы, фактіден фейкке дейінгі ақпараттық технологияның эволюциясын алайық. Бұған көңіл бөлу қаншалықты қажет. Міне, бұл қазір төрткіл дүниені алаңдатқан мәселе. Қазір фейк ақпарат көбейді. Сондықтан расталмаған жаңалықтан алыс болуға кеңес беремін. Жалған фейк қоғамға толқу әкелмес үшін дәстүрлі медиаға иек артқан абзал. Ал Евразиялық медиафорумға келетін болсақ, жыл сайын ауқымы кеңейіп келеді. Көтерілген тақырыптар да өте өзекті. Себебі бұл ақпараттық қақтығыстар кезеңі. Мен Еуразиялық медиафорумын әлемдегі өзекті мәселелерді талқылауға арналған теңдессіз алаң деп есептеймін. Бұл жерде саяси мәселелер де, технологиялық дамудан туындаған мәселелер де көтеріліп жатыр. Өйткені осындай диалог арқылы әлемді құтқаруға болады. Медиа мамандар әлемдік қоғамдастық ортақ мәселелерді жүйелі реттеу үшін ең бірінші ашық сұхбатқа келу қажет екендігін жеткізді. Бұған осындай ашық пікір алаңының болуы аса маңызды. Сондықтан аталған форум ұйымдастырушылары болашақта да әлемнің әр қиырындағы мамандардың басын қосып, өзекті мәселелерді ортаға сала бермек. Нұрлан Асқарлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Биыл футболдан әлем чемпионаты өтетін Ресейдің 11 қаласында енді шетелдіктерді, оның ішінде Қазақстан азаматтарында тіркеу тәртібі күшейтіледі. Биылғы 25 мамырдан 25 шілдеге дейін Мәскеу, Санкт-Петербург, Қазан, Сочи, Волгоград, Екатеринбург, Калининград, Нижний Новгород, Дондағы Ростов және Самара мен Саранск шаһарларына келген шетелдіктер 3 күннің ішінде міндетті түрде тіркеуге тұруы тиіс. Бұл ережені орындамаған адамдарға Ресейдің көші-қон қызметі айыппұл салады. Сондықтан Қазақстанның Ресейдегі елшілігі азаматтарымызды осы талапты сақтауға шақырып отыр. Бұдан бөлек әлемдік доп додасы өтетін кезде Ресейдің жоғарыда аталған 11 қаласына келетін адамдардың халықаралық медициналық сақтандыру полисі болуы шарт. Қазақ дипломаттары сонымен қатар азаматтарымызға жеке куәліктен бөлек шетелге шығуға арналған төл құжатты да бірге алып жүруге кеңес береді. Қонақжай, я болмаса шипажайға келетін азаматтар, олар белгілі, өйткені администрация, әкімшілік тарап, олар барлығынан хабардар, заң ережелерінен, олар бір күннің ішінде келген азаматтарды тіркеп жібереді. Егер сіз туысқаныңызға келетін болсаңыз, міндетті Ресей Федерациясының азаматы бірге барып, сол арнайы тіркелетін орындарға, Ресей Федерациясының ішкі істер министрлігінің құзырлы органдарына тіркеп береді 3 күннің ішінде. Бұл өзгерістер тек қана 11 ғана қалаға тиесілі, қалған қалалар өзінің бұрынғы ережесі бойынша жұмыс істей береді. Өзіміз білетін Өзбекстан, қабырғалас жатқан көршіміз, түбі бір түркіден тараған тете бауырымыз. Тамыр ортақ болғанымен өңі өзгеше, түбі бір болғанымен тілі де сәл өзгеше. Сол өзбекті өзім деп сыйлап, көрші ел аймағында берекелі өмір сүріп жатқан 1 миллионнан астам қазақ бар. Қандастарымыздың ондағы өмірімен тұрмыс тіршілігімен тілшіміз Фариза Мұсақызы танысып қайтты. Бұл Ташкенттен 50 шақырым жерде орналасқан жоғарғы Шыршық ауданының Маркази ауылы. Мұнда 3000-нан астам халық тұрады. Оның 95% қазақ. Қолаң шашын қосы қалырынды.
Азизбек Султанов та осы ауылда ер жетті. Бүгінде Қоспаланың әкесі, берекелі шаңырақтың отағасы. Дүниеге келгелі бері қазақ тілінде сөйлеп, қазақ мектебінде оқып, қазақтармен араласып жүрген ол, өзге мемлекетте тұрып жатқанымыз білінбейді дейді. Атамекен Қазақстан болса да, ана жеріміз осында деген Азизбек сияқты, бұл елде 1 миллионнан астам қазақ тұрады. Баламыз мектепке барады, қазақ мектепте. Осы төңіректің бәрінде қазақ мектептер бар. Қазақ ауыл, қазақ мектептер бар. Білімдері жақсы. 20 минуттық жол Ташкентке қалаға жақын тұрамыз. Бияғы демалатын жерлерде 20 минуттық жерлер. Не керек сентябрьлі жерлерде тұрамыз. Жақсы өміріміз. Ауыл тұрғындарының 60% жұмыспен қамтылған. Бірқатары бақша егіп, жеміс-жидек саудасымен де айналысады. Ауылдағы бизнестің ең танымал түрі қымыз дайындап, оны қалаға апарып өткізу. Өзбекстанда болғанмен қазақтардың арасында жасағанда жасап жатырмыз. Барлық шарт жаңа условиялар істеп берілген. Мына екі жақтың президентіне рахмет. Осыншалықты қазір міне ынтымаққа келісіп, қарым-қатынастар міне жылдан күннен күнге күшейіп бара жатыр. Келешекте бұдан да жақсы жасаймыз деген үміттеміз. Жалпы әлемде ең көп қазақ диаспорасы Қытайда шоғырланса, келесі мекен Өзбекстан. Бұл елде 400-ге жоқ қазақ мектебі бар. Жұмысымыздың өзі осы қазақ тілін жоғалтпасақ, соны жастарға жеткізе білсек, әр мейрамдарда үлкен-үлкен шаралар өткізіп жатырмыз. Ата-бабаларымыздың ынтымағын жалғастырып, ойнап күліп жүре берейік. Мұндағы кейбір жастар мен аға буынның Қазақстанға қайту ынтасы бар. Арамызды мемлекеттік шекара бөліп тұрса да, олар ата жұртты ешқашан ұмытпайды. Әрдайым аңсап, сағынып жүреді. Қазақ елінің жетістігіне шын қуанып, тілеуін тілеп отырады. Фариза Мұсақызы, Мақсат Тастембеков, Ташкент облысы, Өзбекстаннан. Алматы облысы Жамбыл ауданының орталығы Ұзынағаш ауылының кіреберісіне қазақ халық поэзиясының әйгілі тұлғасы жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың ескерткіші орнатылды. Оның ашылу салтанатына бір топ зиялы қауым өкілдері мен ақынның ұрпақтары қатысты. Рухани жаңғыру бағдарламасының туған жер жобасы бойынша ескерткіш тұрғызу идеясын қолдағандар көп болды. Жиналғандар баба рухына тағзым етіп гүл шоқтарын қойды. Биылғы 300-ге барлығы 300-ге жуық жеке азаматтар әр түрлі дәрежеде қордың қоржынын толықтырды. Сөйтіп барлығы 85 миллионнан астам теңгеден қаржы жиналды. Алматы облысының әкімдігі бұл шараға да тікелей қолдау көрсетті. Солардың бәріне шексіз алғыс білдіреміз. Барлықтарыңызды Жамбыл бабамыздың киелі рухы қолдай берсін. Көру және есту қабілеті төмен және менталды өзгерістері бар 170-ге жуық бала Астанада бас қосты. Олар спорттың 5 түрі бойынша жеңістерге бірге атты паралимпиадалық старт жүлделерін сарапқа салды. Елбасы қоры мұрындық болған игі шара жайлы Досымжан Ермұраттың бейне материалында. Әлібек арбадағы биген Қазақстан чемпионы. Жыл басында Ресейдің Санкт-Петербург қаласында өткен құрлықаралық біріншіліктің қоласын қанжығалады. Қазір спорт шеберлігіне үміткер. Туылғаннан арбаға таңылған Әлібектің аяғына екі апта бұрын ғана операция жасалды. Соған қарамай арманшыл азамат бүгінде аламанның алдын бермеймін деп отыр. Өте тамаша, осындай жастар маған қатты ұнайды. Өзімді басқа ғымнан да тануға мүмкіндіктер береді. Әлібектен бөлек жарысқа еліміздің 9 аймағынан 163 бала қатысуда. Олар волейбол, жүзу, шахмат, арбадағы би және білектесуден бақ сынауда. Бірінің қимыл қозғалысы шектелсе, бірінің көру мен есту қабілеттері төмен. Арасында мүлдем сөйлей алмайтын балалар да бар. Бірақ бәрінің мақсаты бір – өзара достасып, жеңіс туын желбірету. Жалпы өзімнің ойым осындай шаралар жиі болып тұрса керек, себебі балалардың ой өрісі дамиды, патриотизмі оянады. Жеңістерге бірге атты балалардың паралимпиадалық старты осымен екінші рет ұйымдастырылып отыр. Былтырғы аламанға 6 өңір қатысса, олардың саны биыл 9-ға жетті. Осылайша деңгейі жылдан жылға артып келеді. Дәрежелерін бақылап жүреміз де, ертең қолдаймыз. Қолымыздан келгенше. Әр халықаралық немесе республикалық деңгейде фестиваль, конкурс, спорт сайысына қатыстыруға мүмкіндік береді осы сайыстың қорытындысы. Ұйымдастырушылардың айтуынша, игі шара дәстүрлі түрде өтетін болады. Келесі жылы еліміздің барлық 14 аймағы мен екі қаласын қоса алғанда 16 құрама қатысады.
Досмжан Ермурат, Айдын Нұрғали, Қазақстан ұлттық арнасы. Қадірменді көрермен, енді назарларыңыз бүгіннің басты тақырыбында болсын. Қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.